Kamar suresinde Allah Teala son hayatında mınday sözde aytadı. Yani bu istin bası şınaya kadam men bastalsa en soñgı nersesi nemen ayaqtalat deseniz şınaya otırıs ben ayaqtalat eken. Kanday otırıs? Allah'ın kasındağı şınaya otırıs. Erten. Allah Teala'nın sizge silağan ornında siz oturatın kim bolat eken. Kamar suresinde anday ayat bar. İndal muttaqina fi cennetin ve nahar. Şınımen de takvalar. Allah'dan körmey abaylağandar. Mine olar için şeksiz bakşalar boladı. Cennetler, şeksiz özendir. İman keltirgendir gana tüsünet bu özendirde. Sonduktan sendirge gana aytam. Ey iman keltirgendir deydi. Balda anağatın özendir var. Analar külöt deydi. Analar külöt. Kakoy bal dep. Kanday ol sütten özen buluşum et dep. Sağan gana aytam. Ey iman keltirgendir. Taptaza sütten özendir ağızam. Bilesin ki o özenlerde ağızgan kezde jerdiñ astımen aqpaydı sendердин jerdegidey. Jerdiñ tip-tip üstümen ağada jayılıp ketpeydin özenler. Tazartılgan baldan bolgan özenler. Osının bäri sen üçin, sen o basta sendin qoy. Qadamdı bastın. Sağan sol qadamına dayındap atırım deydi. Fema qagadi sıdıqin dep aytadı o jaqta. Şınayı Allah tarafından wäde etilgen orında mertebede отырыста болады. Қай жерде? Айнда мәликин муқтадир. Күллі нәрсеге құдіреті жететін аса қадірлі нағыз патшаның құзырында дейді. Алла Тағаланың құзырында. А мына дүние ше? Мына дүние сен маған өзіңнің адалдығыңды растайтын дәлелдейтін майдан. Қандай заман болса да сен менікі болып қалу керексің. Осы майданда сен ақиқатпен өмір сүресің. Ақиқат үшін өмір сүресің, ақиқатты тасымалдайсың. Не пайғамбарымыз сасырам өткен өмірден сен де өтесің шаман келгенше. Өмірдің мәні осы ақиқатта, істерінде осы деп тұрғай. Ақиқат. Сол ақиқат менің жүрегімде өмір сүру керек. Өзі ертең таусылатын өмір бұл. Қанша қалғаны белгісіз. Мен отбасымда осыны тасымалдау керекпін. Мен және әйелім осы ақиқат үшін өмір сүру керекпіз. Бізді мына дүниеде еш нәрсе қосқан емес. Екеумізді тек Құдай қосқан. Біз түп нәрсесі де Құдай үшін өмір саламыз. Басқа нәрселер қоспайды сізді. Дүниеде бала келсе де баламды сол Алла үшін тәрбиелеймін. Ол оны берген маған. Менің фамилиямды ғана көтергені керек емес оны. Оны басқалар да көтере береді. Менен кейінгі жаңағы жағдайға мұра бола ма, мұра болмай ма, ол да мен үшін қатты маңызды емес. Мен оны Алланыңқы қылып, тәрбиелеп, тәлімдеп үлгеру керекпін. Ең негізгі нәрсе. Және осы шынайы қадам иманды Алла Тағала осындай қып әдем біледі. Алланың қасында, араблардың қасында осындай шынайы қадам бар екендігін оларға сүйіншіледі.